Өскеменде 1000-нан астам жеке тұрғын үйді су басу қаупі бар. Төтенше жағдайлар қызметі табиғат апатының алдын алу үшін нақты шараларды бастап кетті. Мамандардың мәліметі бойынша Согра, Прохладная, Миновное, Ахмирова ықшамаудандарын су басу әбден мүмкін. Биыл өткен жылға қарағанда қар қалың түскен. Әсіресе құтқарушылар Согра ауданына алаңдаулы, себебі былтыр ғана бұл маңда 23 үйдің ауласы мен бақшасын қызыл су шайып кеткен еді. Сондықтан ең алдымен осы аудан маңындағы Үлбі өзенінің жағасын бекіту жұмыстары қолға алынды. Өзен жағалауында қиыршық тастардан биіктігі 8, ұзындығы 150 метрге жететін бөгет салынып жатыр. Бұл жұмысқа 50-ден астам құтқарушы жұмылдырылды. Сонымен қатар тұрғындарды сақтыққа шақыратын ескерту парақтары таратылды. Былтырғы жылмен салыстырғанда енді биылғы жылы 1000-нан астам үй қауіпі бар, су басу. Осы жағдайды болдырмау үшін біз осы төтенше жағдайлар басқармасы қызметімен және жергілікті атқару органдарымен бірлесіп осы жұмыстарды атқарып жатырмыз. Ну, конечно, снег очищаем. Өзімізде көмектесіп жатырмыз. Арықтарды күл қоқыстан тазалап қоямыз. Дегенмен өз күшімізбен жағаны бекіту әрине мүмкін емес. Арнайы техника қажет. Сондықтан жағалауды бекіту жұмыстарының ерте басталғаны дұрыс болды.